Телефон. Сәл бер отырасың ба? Қой. Ажап. Кешірімді бол. Мен
kızım indiğine sürüyüz kuyum. Ha, Mustafa. Kızım da sana kaytapsanı bilen sen cevaplısın. Bırak beni tür tırma dolu kuyucuyorsun kurbiyetim olayım. Hani hiç ilim otlasları bulmadan kalamayın. Kimisi ne olsun ya, ben kanatın ne demek ben sürüyüz. Ha, kol teyze diye kadar sürüyorsun. Bunda ne? Bunu kabalama ne? Ay kandık bak diye. Olsun diye bari nedir? Mustafa. Sündürüş olsun. Dön boyunca bizim aklın diyelim ki. Dün boyunca yeğen aldım ben, ayyelim, tır almasa yeriydi, töseğimde böyle ıslar yedim. Birinciden. Ekinciden aytkandan giyin, onu sözden toktatıldı. Birinci sözden, ekinci töseğden. Üçüncüsü, eğer tır almasa, onu ұрға болат деген söz var. Айналайын, Мұстафа, сонда жасын күрбетін керек жоқ. Ұрға болат деп көсен бар, таң батсын. Bir kısal, olay emes Mustafa, uruğa bolat degen jay gana ol. Uruğa bolat degen jay gana ol. Eş kanday tanma salmay. Mustafa jaray, bala aklına kel. Koyak bunday, jaray ma? Kızım men bilem, jaray sen aytkan hükümetin bolat, sen bar. Osı üydün, o üyümün, öletin başsız etinde, onu urmaya, közümünün, kıyırmen tarbiyle, otkası takta kola, tırsasını bütüren. Tüsüldü koy men bar. Kelesi de, kızıma kolu tüksüle. Siz onu mecan boy söyleşetim olsanız, maa kızı gerek yok. Ağlarını sinema göreceğim ben. Şimdi sizin okuşu bir namazın, satıyorum ben kayda. Harca ağırlığına kaldırdım. Yatım yok, kapat. Zihir adam. Kıza oldu yüzüm, üstünde. Şirin nergisi Mustafa'nın akılda geçinir. Gelir gelişler. Canlar denemin. Ayyemler, o şirin oturan her student öz oynanızda yorumlu, üstünün formu tiyatrojı. Айтатынанызға ма? Тұрып айтылмаңыз қой. Өз ойларыңызды бүгін формы жатыр. Тұрайып қайтады. Өз ойымда дейді. Айтыңыз. Маңызшы. Форм театр өте қыз сөзші, сабақ алып өмірде. Бұндай жағдайлар өмірде көптеп кездеседі. Және де сол жағдайлардан шығудың бірнеше варианттарын қарастырып көрдік. Айтқандай, жақсылықтың ойына толықтай қосылам, әкесі кеу баласын шақырып, бір-бірмен сөйлескендігі жаңа позиция еңіздік форм театрға. Осы позицияда енді кеу баласымен барынша ұмыраға келуге тұрысты, жаңа екеуі де діннен қабары бар екендігі білімді көріп, хадистерді арасында салып солай сөйлегендігі өте ұнады осы жерлері. Және де осы ойында көбірек ойнатып, және басқа да позицияларды араға кіргізіп, дамыту керек деп ойлаймын. Өз ойым осылай. Бұл форум театр өте қызықты болды. Және осы біріншіден актерларға үлкен рахмет айтып айтқым келіп тұр. Және осы актерлардың ішіндегі осы Мұстафа жігіт. Молодец, жақсы ойнап жүр. Сонымен де таза отбасының отағасы сияқты. Өте намысты, ерлі жігіт екен. Форум театры, бұл біздің қазіргі кездегі экспериментте нелер ғой, театрлар ғой. Соған байланысты өте қызықты болды деп айтуға болады. Және осындай форум театрлар көптеп болса, жақсы болады. Бүгінгі форум театры өте қызықты өтті. Мысалы, барлығынан сабақ болатындар бірінші аяқталды, дұрыс емес. Кім алтынай өзі дәрі ішіп сразу несі өліп қалады. Ол, мысалы, ол аяқталып қалса, дұрыс емес шығарған болатын еді. Мысалы, біз соны қатесін түзу мақсатында әртүрлі рөлдерін көрсеттік. Әр кейіпкер өзінің рөлін жақсы ойнады деп айтамын. Мысалы, әкесі ретінде де мысалы, кеу баласына өзің жақсы ақылын берді, маған соның несі жақсы ұнады. Кеу бала ретінде де болды, енді оның
рөлі көрініп тұр, ашуланшақ, сондай бір мінезді адам екені. Барлығына сабақ болатындай жақсы болды деп ойлаймын. Қызықты болды, және де өте болып жатқан жағдайды көріп көрсетілді бұл жерде. Және де тағы бір түсінетін жағдай бұл жердегі. Біз адамның сөз сүйектен өтеді дейді ғой, сенің бір ғана бір ауыз сөз жылы сөзіңнің өзі бір адамның өмірін өзгертуге болады деген сияқты. Сен үшін бір оңай дүние болып көрінгенмен ол бір адамның өмірін мысалы оған ешқандай ата-анасы да қолдау көрсеткен жоқ. Ата-анасы ол дінге қарсы деді, және де туған туыстардан ұят болады деді. Ал екінші құрбысы ол байлыққа көңіл аударды. Яғни осы кезде ешкімде оған қолдау көрсеткен жоқ. Ал осының аяғында біз өзіміздің басты рөлдегі адамды жоғалтып ала жаздадық. Яғни ол өз өмірімен қоштасты. Осы арқылы көретін адам осы жақындарына көңіл бөліп оларға әрқашанда қолдау көрсетіп жылы сөзбен әрқашанда қолдап отыру керек деген мағынаны да түсіндім. Қойымды ұйымдастырған оқушыларға алғысым шексіз, және осы қолымға қатысқан студенттердің бәріне бәрін бүгін әр студент осы кейіпкерлерді рөлін сомдағанда өздері сондай жағдайда болған жағдайда болашақта еді. Алла сақтасын, енді ондай болмайды шығар, өйткені сіздер осындай жағдайда өздеріңізді енді қалай ұстау керек екенін түсінген шығарсыздар. Менің енді күйеу бала мысалға да айтып жатқан тік мінезді жаман екенін көрсетті енді соңғы қойылымда, өйткені атасына қарсы шығып отыр. Дін ұстаған бала да, дін Алла тағала деп жүрген адам да, әкесін сыйламағаннан кейін күнде 15 жыл бойы соған қызмет жасап алдына келіп тамағын алдына қойып отқан әйелді ол қайдан сыйлайды мысалға. Одан кейін енді көп студенттерге жаңағы психологтарға айтатын мысалға, семьяда бірақ бала екен 15 жыл тұрыпты, ешкім енді не үшін бір бала, мүмкін тағы да бір бала туып бересіз, сәби өзгертер семьяны деп кеңес берген жоқ. Содан кейін 15 жыл үйде жұмыс істемеген әйел күні бойы немен айналысады, телесериалдар көреді тағы да басқа да мысалға. Тоже психологтар соны сұрап мынау телесериалдар тоже әйелдің де өміріне болмысына әсер етеді ғой. Сол телесериалдың бәрін қойып жұмысқа шығыңыз, өзіңіз сонда мысалға басқа нәрсемен айналыссаңыз, енді күйеудің сондай жағдайын ойлайтын уақыты болмайды деген сияқты жақты қараған жоқсыздар. Хотя барлықтарыңыз тоже дәрігерсіздер болашақ да мысалға. Одан кейін жаңағы қызы тоже енді 15 жыл бойы бірге тұрған адамдар болса, қызы да мүмкін, үлкен қыз уже да, уже 14-13 жасар қыз шығар. Қызы да мысалға анасымен сөйлесіп күнде көріп жүрген отбасы ғой мысалға. Мүмкін тоже басқаша олармен. Енді бірақ нәрсе ғой, бірақ нәрсе бұл жерде түйін. Әрқайсыңыз әр орында енді боласыздар ғой, барлықтарыңызда да отбасы болады, барлықтарыңызда әйел күйеу болады. Просто бірақ нәрсе бұл жерден мен сондай жағдайда болсам дұрыс қалай шығамын деген нәрсені түйін, дұрыс түйін жасасаңыздар. Жаңа құрбысы да мысалы, сен құрбысын 15 жыл бойы араласып жүрген болсаң, олардың бірге жүріп жатқан семьясының минус плюсын бәрін білесің тоже да. Саған енді адам деп, адам не үшін келеді біреуге? Ақыл кеңес береді, соңғы үмітім жаңа психологқа тағы да басқа келіп жатыр, үміт артып келіп тұрғаннан кейін адам қолындағы бар жақсылықты не істеу керек? Енді шамасы келгенше көрсету керек. Барлықтарыңыз енді шамаларыңыз келгенше көрсеттіңіздер, барлықтарыңызға алғысым шексіз. Сіздер жақсы адам болуға тырысыңыздар. Еркек деп жатсыздар ғой мысалға да, еркектік мінезін жаңағындай қайдағы бір ресторандағы біреумен отыра салып көз жеткен жоқ дұрыс па? Ары қарай қайда бар, кіммен отыр, ол оны білген жоқ. Келе салып ол әйелінге бұрып жатыр мысалға. Элементарлы нәрсе, еркектің ақымақтық емей не? Өзі дін ұстап намаз оқып отқан еркек солай қалай ойлайды? Значит сен де сондайсың, неге саған ондай ой туды? Значит сен де мүмкін сол подружкасымен жүріп жатқан еркектің өзі сол шығар мысалға. Элементарный сондай ойларды допускайды. Қол көтеру деген сияқты, яғни еркек адам еркектігін дәлелдейтін тірліктер көп.
да, мысалы, автобуста орын бер, мені еркексін. Әйелін ауыр сумкамен келіп жатыр ма, ұста деген сияқты. Сол сондай жерлерде еркек кімді бүйтіп кеуделеріңізді керсеңіздер болады. Ал жаңағындай слабый пол, да, әйел деген, қол көтеріп, болмашы нәрсе үшін ұрыс керіс жасап, әкесіне қарсы шығып, әкесін шешесін сыйламай отырған кісі ғой енді бұл жерде. Енді ондай адамдар енді еркекпін деп айтуға да не заслуживает, былай айтқан кезде. Рахмет, сол барлықтарыңа. Уважаемая Наталья, я вас хочу может, куда-то интереснее придумайте сценарий, я с вами такой, что я умай, тролот, опермай, синдер, поколение вам басха, то есть, наверное, кизнеде синдер всякто был на раншкарсе, на сейчас кизнеде, а синдер, ну, полдар ДБ, синдер, ну, полдар ДБ, поэтому синем, надо анкеты берем, так, верим, что сейчас берешься, так, ну, это, не похоже. Вот она память, да?